Төрт ұсыныс алып келді. Сол төрт ұсыныстың ең біріншісі жалпы мектеп білім беру ұйымдарының бірінші басшыларының дербес жауапкершілігін күшейту деп басталды. Менің ойымша бұл енді дәл осылай қарауға болмайды. Бүгінгі таңда біз санитарлық эпидемиологиялық қызметтің тексерісі қатысты мектепте қандай да бір олқылық табылса, онда сол мектептің басшысына, жеке мектептің басшысына айыппұл салынады. Ол айыппұл бүгінгі таңда 680 мыңның аясында. Жалпы мектеп директорының айлығы ол 300 мыңға да жетпейді, 280-250 мыңды қамтиды. Бұл былай барғанда сыбайлас жемқорлықтың негізгі рискісі. Біз 2-3 жылдан бастап осы айыппұлды жалпы мектептің бюджетіне енгізу және мектептің бюджетінен тарапынан қарастыру мәселесін айтып келеміз. 2 рет бұл ұсынысымыз үкіметтен өтпей қалды. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау министрлігі мен әділет министрлігіне бұл ұсыныстарды қайтадан әзірлеп дайындап жатырмыз.